Ассалаумағалейкум, достар, қалайсыңдар? Біз асығыспыз, біз деген пак ашайын деп жатырмыз. Так, TOTY пак, бұл Франция, так, ЛВ, ПСЖ, так, бұл кім? Дембеле ма бізде? Опа-на, достар, Мбаппе, прикиньте, 96 Мбаппені түсіріп алдық. Еба, база жоқ, достар. Сіздер TOTY-дан ең максимально қандай мықты рейтингтегі игрокты түсіріп алдыңыздар? Комментарийға давайте жазып кетейік. Так, енді бұнымен қоса бізге Росеки 89, Фернандеш 85, 81, 78 рейтинг, так, беріпті, достар. Олар бізге енді обмен бір нәрсе керек болып қалатын шығар, иә, достар. Достар, шамалы ауырып қалдым, сондықтан да артық дыбыстар шығып жатса, сіздерден кешірім сұраймын. Қараңыздар, бұл деген 153 миллионға сатуға болады екен, бірақ та бізге бұны сатпаймыз, основаға өз Диастың орнына қоятын боламыз. Так, мінекей, осының орнына қоямыз. Сол кезде бізде общий көтерілу керек, по-моему. Қазір қарайық, достар, бізде 93 болып тұрған, опа, 94 болды. 329 лям болып кетті, команданың бағасы көтерілді. Так, 5-ке дейін прокачать етеміз. И содан кейін бізде 91 Маскераны бір жерден түсіріп алғаннан кейін 97-ші рейтингке көтеріп тастайтын боламыз, достар. Және де, достар, мен деген веб камерамен, ой, ё, менде деген че-то қатып жатыр ма? Жоқ, веб камерамен видео түсіргенімді қаласаңдар, давайте максимальный лайк, максимальный просмотр, комментарий и колокольчик басып, мені қолдап кетсеңіздер, келесі видеоларда веб камерамен пактар ашатын боламыз, достар, иә. Так, мына жердегі біз деген квесттің наградаларын алып тастайық. Так, TOTY-дан 50 самоцветов бар екен, бұны да алайық. Так, звездный абоненттен не бар екен, қарайық. Так, бұл жерден тоже мынандай жай заттар, иә, достар, қатты қызық еш нәрсе жоқ. Так, достар, бұл жерде менің общий 93 болып тұр, себебі бұл деген жаңа Мбаппені түсірмей жатып түсірілген видео болатын. Сондықтан да қазір біздер деген тоже обмендер ашатын боламыз 87 мен 97. Так, бізде бар, мына жерде қараңдар, осындай мықты игроктар түсуі мүмкін, ішінде Мбаппе де бар екен. Так, қараңдар, короче, 92-ден басталады екен, достар. Бізге 95-тер керек қой, или 94 та болады, 93-те енді білмедім, достар. Так, осында ашып көрейік, давайте открепить басамыз. Игрок TOTY. Так, walkout бар ма? Ё-моё, walkout жоқ, бізде 89 Опенда түсті. 5 миллион тұрады екен, сатуға бола ма екен, білмеймін, но бұны обменға тоже құртуға болатын шығар, достар, иә. Так, мына жерде бізде игрок жетпейді. Так, енді бізде деген, так, 85, 97, бұл жерге де жетпей тұр че-то. Так. Так, бұл жерге де жетпей тұр. Мына жерде бізде Опенда мен Дудек қана тұр. Так, мына жердегі, опа, мынаны қараңдар. Мына жерде бізге деген өте көп пактар беріп жатыр. Осы жерден тоже игроктар алып обмен жасай аламыз. Так, мынау бізде деген Сауд Арабиясы ма? Сонда Арабия нападающий, Аль Хиляр, Хилал. Бұл бізде Аль Шехири дейді. 89. И мына қараңдар, 89, 89, ема, өте көп игрок берді. Мына мен точно біз деген қазір қайтадан обмен ашатын боламыз, достар. Өте жақсы болып кетті. Так, мінекей, қараңдар, 86, 88, 87, ё, 85, 83, 84 дейді, 82, короче, көп игрок берді. Так, мына жақта да тоже береді екен, достар, тағы да ашатын болсақ. Так, енді кеттік, обмен ашып көрейік. Опа, 88, 97-ге жетіп тұр, достар. Екінші попытканы ашып көретін боламыз. Бұл жерден, пожалуйста, walkout бір TOTY берші. Так, оп, опа, бізде walkout, достар, қараңдар, еще TOTY. Прикинь? Ема, Германия дейді. ПП дейді. Бавария дейді. Так, бұл бізде кім? Так, бұл бізде 90 Сане. Ё-моё, 90 ғана. Ё-моё, 90 деген ең аз ғой, достар, иә, по идее ең аз. Ну, давайте аша салайық. Открепить басамыз. Может, 97 түсіп кетеді, иә. Жоқ, бірақ ондай болмайды, по-моему. Так, walkout. Испания. ЛВ. Бір обмен жасасақ, тоже алдындағындай пактар алуға болады, бірақ қайсысын жасасақ, мынаны жасасақ ше? Так, жоқ, бұл жерде бізде вообще игрок жоқ, достар. Так, Тотидің событиясынан ашып көрейік, достар, очкосынан. Так, 60 ақ очко бар екен, достар. Так, 85, 97 дейді, 81, 97, 75, 97, 65, 74 дейді. Так, давайте 40-тікінен бірден ашамыз ба, 20-кінен ашамыз ба? Так, 20-кінен ашып көрейік, не түседі екен. Так, walkout жоқ, клин, серебряный игрок. Кеттік, 40-тікін ашып көрейік. Так, walkout бар, өте жақсы. Так, қандай ел бізде? Мынау Шотландия ма, что за ЛЗ? Ливерпуль. Бұл бізде Робертсон екен. Ол да бізге тоже обменға керек болуы мүмкін. Енді басқа еш нәрсеге керек емес явно ол. Так, енді так, мына жерде әлі жетпей тұр бізде. Так, достар, қазір тағы да пак ашамыз. 80, 97. Екі игрок микс версия дейді, тоже дым жоқ. Ё-моё, 82 мен 80-ді берді, достар. Ема, Белдыққа дым жоқ деген видео ғой мынау, иә, примерно ше. Так, достар, бұл бізге келесі күн. Қазір біздер тоже пактар ашуды бастаймыз. 85 пен 97. Так, осындай игроктар бізге түсуі мүмкін. Так, обменді басамыз, открытті басамыз, кеттік. Ё-моё, достар, Тоти жоқ вообще ше. Мынау чё за ноунейм флаг, ЧЗ, Марсель, Мбемба, ё-моё, достар, болмайтын игроктар. Еще Тоти да жоқ қой. Так. Мынаны алсақ, опа, бізде тағы да, достар, прикиньте, алдындағындай пактар, яғни игроктар беретін пак Мынау, по-моему, қазір көрейік. Так. Ой, ё-моё, тут и жоқ, достар. Германия. Нападающий. Ну, чё за ноунейм команда? Ондай. Мінекей, осындай берді. Так, енді бұнымен біз обмен жасай аламыз ба, сол сұрақ. Жоқ, достар, жетпейді. Так, енді. Опа, мынаға жетіп тұр. Давайте 85-97 кеттік. Открытті басып ашамыз. Так, давай тоты. Ой, ема тоты тұрма жайын еді. Жоқ, опять түсті қайтадан. Так, мына жерде тоже бізде игрок жетпейді. Так. Мына жерде, иә, жетпейді, достар, бағана ғой бұл. Так, кеттік, мына жерде көрсе тағы да игроктар береді екен, прикиньте, соны алып тастайық. Так, Бразилия, ЛЗ, Марсель. Мінекей, короче, осындай 86-тардан бастап, так, мына жерде тағы да бар екен, дудектер, екі дудек, сосын ақша, сосын тағы да бір нәрсе, иә. Так, опа, ворот бар екен. Бразилия, ЛП, Атлетико Мадрид, Самуэл Лемо дейді. Короче, осындайды берді. Енді бізге обменге игрок жете ме екен? Енді ең қызық сұрақ, достар, жетеді ме екен, жетпейді ме екен? Так. Так, 88-95-ке жетпейді, достар, әрине. 85-97-ге жетіп тұр екен, достар, прикиньте, кеттік ашып көрейік. Так, бұл жерде бізде деген мынау Китай ма? Так. Е, достар. А, ше, дым түскен жоқ, короче, ше. Енді не істейміз, достар? Енді қандай пак ашамыз? Так, мына жерде жетпейді бізде тоже. 483 керек. Енді, короче, игроктарды рыноктан алып алайын, достар, содан кейін жалғастыратын боламыз. Так, достар, короче, біз деген игроктарды алып алдық. Енді кезекті обменімізді ашатын боламыз. Ё-моё, Головин түсті ғой бізге. Алдыңғы жылда хит игрок еді, достар, қазір енді мал болып қалды, өкінішке орай. Ой, әлі де бізде ешкім жоқ, достар, пак ашатын, прикинь. Так, мына жерде де жетпейді екен, 2.84 жетпейді екен. Опа, мына жерде жеттік, кеттік ашып тастайық. Так, тоты жоқ әрине. Камерун ба, Сенегал ма, ЦВД, Аль-Наср, я Мане, Сенегал ғой, иә. Сенегал мен Камерун деген атаулар екеуі бір елдің атауы ма сонда? Қалай, достар, мен шатастырып алып жүрмін, ё-моё. Так, обменға кіреміз. Так, жоқ бұл жерде ашатын. Ё-моё, менде, по-моему, қатып кетті, достар. Так, достар, бізде деген қазір 6250 самоцветовқа осындай ультра набор тоте дегенді ашатын боламыз. Енді осы жерден хотя бы бір 97 ма, 95 па, бір жақсы игрок түсетін болса, хотя бы сатуға болатын ше. Так. Ё-моё, достар, бізде тағы да қатып кетті ғой. Так, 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 так. Ультра набор тоти ашамыз. Уф, достар. Дым жоқ қой, дым жоқ. Габриэл Жезус, Диого Далот, Джонатан бір нәрсе, 70 плюс дейді, 60. Ё-моё, дым жоқ, дым жоқ, достар. Так. Так, обмен жасауға жете ме екен хотя бы? Жетпейді ғой, достар, ё-моё. Так. Так, мына жерде де жетпейді. Так, мына жерде де жетпейді ғой, ё-моё. 83-тен 6 игрок сұрап тұр ғой, еба. Құнығып кеткен ғой анау eSports деген ше. Так, достар, біз 85-97 тағы да бір пак ашайын деп жатырмыз. Ну давай, ё-моё, Милинкович Савич. Короче, достар, 87-97 ашайын деп жатырмыз. Кеттік, давайте, walkout. Тоти. Тоти жоқ, әрине, еба. Врата, ё-моё. Кофе. Бангумай. Короче, осындай. Тоже дым жоқ, достар. Осы видеоның алдындағы Мбаппе ғана барлық сәттілікті алып кеткен секілді. Ну, жарайды енді. Ең бастысы, достар, бізде Мбаппе бар ғой, прикинь. Достар, осымен біздің видеомыз аяқталды. Видеоны соңына дейін көрсеңіздер, сіздерге алғысымды айтамын. Комментарий жазып, арнаға жазылып, колокольчик басып, лайктарыңызды басып, давайте максимально активность көрсетіп, 50 подписчикке жеткізіп тастайық. Сол кезде біздер деген стримдер жасайтын боламыз. Сіздермен бірге болған Қазақша Фифа арнасы, келесі кездескенше.